тайванға гаими тайфоны соққы берді соңғы мәліметке қарағанда елдің шығыс жағалауында үш адам қаза тапқан жүздегені жараланып сегіз мыңнан астам тұрғын қауіпсіз жерге көшірілген дауыл аралдың хуалейн қаласында екі жүз қырым шақырым жылдамдықпен соққан оның екпінінен ағаштар құлап көшелерді топан су басты жергілікті биліктің мәлімдеуінше тайфунға байланысты екі жүзден астам халықаралық рейс тоғарылды бұған дейін гайими әкелген сұрапыл су апатынан филиппин аралдарында он үш адам жан тәсілім еткен еді